тарихшы археолог ғалымдар облыс орталығында бас қосты. Мақсат аймақтағы тарихи қалашықтарға жүргізілген зерттеу жұмыстарының нәтижесін ғылыми ортаға ұсынып, алдағы жоспарды нақтылау. Мәселен, Сыр бойындағы бірнеше құнды нысан ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұралар тізіміне ұсынылмақ. Тақырыпты тілшіміз сабақтайды. Ғылыми кеңесте әуелі Қыпшақ даласының Гаван атанған ортағасырлық Сығанақ қаласының қазба жұмыстары таныстырылды. Тарихи орынды Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық Қазақ-Түрік университет жанындағы археология ғылыми зерттеу орталығы жүргізуде. Алғашында қаланың шығыс қақпасы зерттеліп, бірқатар құнды жәдігерлер табылған. Енді өзге де бекініс қамалдары ашылып, ғылыми ортаға тың жаңалықтар ұсынылмақ. Осы маңдағы тағы да басқа қалаларда барлау жұмыстарын жүргізіп көрсек па деген мақсатпен 18 километр шығыста жатқан Ақтөбе қаласы ежелгі Сығанақ па деген оймен бұл қалада не жүргізіп көргенбіз. Барлау кесірін салып көрдік. Әйтсе де бұл қала кезінде белгілі болғанменен бұл жерде ешқандай қазба жұмыстары жүргізілмеген, және үстінде жатқан қыш ыдыстармен кезінде Қызылорда облыстық ескерткіштердің жаңағы ескерткіштер тізімінде қаланың датировкасы берілген болатын, мерзімдік көрсеткіші. Дегенмен бұл қаланың үсті бұл екінші рет пайдаланып, қарауыл мұнарасы ретінде пайдаланған екен. Тарихи орынға зерттеу жұмыстары келер жылда жүргізіледі. Мамандардың жоспарлы жобасы бар. Десе де бірнеше мәселе туындап отыр. Қаланың мәдени қабатының үстіне жол салынып кеткен. Сондай-ақ нысанды ызасу шайып кету қаупі бар. Мамандар арнайы су қашырғыларын салуды ұсынды. Жиында аталмыш мәселелер жөнінде жергілікті билікке нақты тапсырма берілді. Осы орайда сала жетекшісі тарихи орындарды күтіп ұстауға аудан әкімдіктері немқұрайлық танытып отырғанын да жасырмады. Осы жүргізілген үш айлық зерттеудің нәтижесінде біраз дүние ашылды. Осы уақытқа дейін сол қалалардың кейбір белгісіз болып келген сырларына байланысты жаңа деректер табылды, жақсы археологиялық заттар табылды. Бұлар қарағанда бұл осы біздің облыс көлеміндегі ескерткіштердің тарихи аса маңызды екендігінің бір айғағы. ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұралар тізіміне өңірден Жанкент, Жетасар, Сығанақ қалаларын ұсыну жоспарлануда. Ол үшін құндылығын айғақтайтын дәйекті жәдігерлер топтастырылып, әлі де тың деректер іздестіру қажет. Бұл ретте тарихшы археолог ғалымдарға жауапкершілік жүгі артылып отыр. Кеңесте мамандар бірлесе жұмыс атқаруға уағдаласып, зерттеу еңбектерін ұсынды. Аймағымызда бұрын кеңес үкіметінің кезінде зерттеліп, қазіргі уақытта Ресейдің ғылыми мекемелерінде сақтаулы тұрған мұраларымызды қайтару, оның жолдары қалай болады ол жақта. Соны біз ғылыми каталог ретінде жариялауға мүмкіндік алдық. Сонымен қатар мынау ескерткіштерді қорғау мәселесі, сақтау мәселесі бойынша осы ғылыми әдістемелік кеңестің шешімдері бойынша үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Биыл облыстық бюджет есебінен Сығанақ, Жанкент, Сортөбе, Қышқала, Бәбіш, Мола қалашықтарына археологиялық зерттеулер жүргізілді. Қазба нәтижесінде табылған 500-ден астам жәдігер қазір ғылыми өңделуде. Кеңесте ғалымдар зерттеуге сұранып тұрған нысандардың әлі де көп екенін жеткізді. Сондықтан туған өлкенің құндылығын айғақтауға негізделген жоба жалғасын таппақ. Елдес Әбділда, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.